Тәуелсіздік қазған қаққанына биыл 26 жыл. Тай-тай басқан баланың еңсесін тіктеп, боз болашақтан ересек шаққа қадам басқан кезеңі. Еліміз де осы уақыт аралығында аяғынан нық тұрды. Өзгелермен тереземіз теңесіп, жаһан санасатындай деңгейге көтерілді. Асқан асумен жеткен жетістіктің құпиясы айранда ұйыған татулықта. Бүгінде тілімен түрі бөлек болғанмен, мүддесі бір ұлттар бес саусақтың саласындай бір үйдің баласындай күн кешіп жатыр. Тұңғыш президент қоры айтулы күнге орай арнай бейнеролик түсірген болатын. Соны сіздерге тарту етеміз. Тәуелсіздігіміз баянды болсын, қазақ елі. Кең байтақ елімізде, дәулеті шалқыған жерімізде, әр дайым біздің төріміз дайын. Біз жиі бас қосам, әңгіме түкен құрып, мәселенің барлығын ақылдасып шешеміз. Той кетші! Жарқын күнге ұмтылумен келеміз. Еткен еңбек, төккен тердің рахатын көреміз. Біз әр түрлі жандармыз. Әр кімнің өмірге өз көзқарасы бар. Әр нәрсеге қызығады. Және әр кімнің өз кәсібі бар. Біз балалардың жеңісіне мәз болып қуанамыз. Бірақ кейде бала сияқты, өзіміз де таңға жайып күтеміз. Ел тарихын жадымызда жаттаймыз. Кейде өзіміз де қызық оқиғаларға тап болып жатамыз. Ал кейде аязға да қарамай, сүйіктімізді күтеміз. Жаным, қайдасын? Жан, кешірші мені. Мен аяғыздан Шымкентке кетіп қалдым. Әсіресе, алысқа ұзап, бізді сағынған кезде. Менде бәрі жақсы. Мұнда жылы. Жақсы көрем ғой сені. Чмоки-чмоки. Ең бастысы, атанамен, дос бауырмен бірге өткізген әрбір сәтке қуанып, әрбір атқан таңға шүкіршілік етеміз. Біз кең байтақ еліміздегі ынтымағы жарасқан үлкен отбасымыз. Бұл күнтізбедегі жай күннің бірі емес, бұл біздің ортақ мерекеміз. Тәуелсіздік күні құтты болсын, Қазақстан!